Армысыз көрермен, Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда мен Қайрат Советбекұлы. Қазір көретіндеріңіз. Астанада 50 мыңнан аса бала тегін секциялар мен үйірмелерден айырылуы мүмкін. Арт спорт бойынша тағы да шу шықты. Жаттықтырушылар айлықтарын неге ала алмай отыр? Өмір Серікбекұлының бейнематериалынан біліңіз. Алматыда ірі жол көлік апатын жасаған нөмірі 98-ші автобус жүргізушісіне қатысты сот отырысы өтіп жатыр. Бүгін зардап шеккендердің бірі оқиғаның қалай болғанын айтып берді. Сот процесіне қатысқан Жадрау Маржан тарқатады. Грекиядағы ірі темір жол апатынан қаза тапқандар 57 адамға жетті. Елде наразылық шаралары басталды. Алматыдағы құрлық әскерлері әскери институтында сарбаз қаза тапты. Бірінші курс курсантының денесі бүгін оқу жаттығы орталығының қарауыл бекетінде табылды. Болған оқиғаның мән-жайын анықтау үшін қорғаныс министрлігіне құрлық әскерлері бас қолбасшысының бірінші орынбасарының бастауымен арнайы комиссия жіберілді. Қазір бұл дерекке қатысты соталды тергеу басталды. Қазақстан Республикасы қылмыстық процессуалдық кодексінің 201-ші бабына сәйкес өзге ақпарат тергеу мүддесі үшін жария етуге жатпайды. Қарулы күштердің басшылығы мен жеке құрама курсанттың отбасы мен жақындарына орны толмас қазасына ортақтасып қайғыра көңіл айтады. Алатырауда жасөспірім тұрғын үйдің 16-шы қабатынан құлап қаза тапты. Оқиға Алмагүл шағын ауданында болған. Өңірлік полиция департаментінің хабарлауынша қазір қайғылы оқиғаға қатысты тексеру басталды. Құзырлы орган өкілдері 16 жастағы бозбаланың өз-өзіне қол жұмсағаны туралы ақпаратты растамады. Бұл тек тергеу нәтижесінен кейін белгілі болмақ. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Өзге ақпарат Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабына сәйкес жариялануға жатпайды. Алматыда ірі жол көлік апатын жасаған нөмірі 98-ші автобус жүргізушісіне қатысты бас сот талқылауы басталды. Айыпталушының қорғаушылары судьядан жол көлік оқиғасы мен автобусқа қатысты сот сараптамасын қайта тағайындауды сұрады. Кеңесі бөлмесіне кеткен соң сот төрешісі бұл арызды қанағаттандырды. Бүгінгі процесте прокурор айыптау актісін оқып, зардап шеккендердің бірі оқиғаның мән-жайын айтып берді. Еске сала кетейік, былтыр қараша айында Төле би мен Абылай хан даңғылы қиылысында екі қоғамдық көлік соқтығысып, салдарынан бір адам қайтыс болған еді. Нөмірі 98-ші автобус жүргізушісі жол қозғалыс ережесін сақтамай, нөмірі 201-ші автобуспен қақтығысып, жолаушылардың басын қатерге тіккен. Жүргізушіге қылмыстық кодекстің 345-ші бабының 3-ші бөлігі бойынша іс қозғалып, қамауға алынған еді. Астанада тегін үйірмелерге барып жүрген 50 мыңнан аса бала секциялардан қағылуы мүмкін. Елорда әкімдігі арт спорт бойынша оқытып жатқан адамдарға жаңа жылдан бері ваучерлердің ақшасын бермеген. Ал оның сомасы 1 миллиард теңгеге жуықтайды. Мұндай мәліметтерді жеткіншектерді жаттықтырып жүрген мамандар айтты. Сөздерінше қазір орталық иелері мұғалімдер мен ғимараттың ақысын қалталарынан төлеп отыр. Қордаланған мәселеге байланысты қала билігі жауап берді ме? Мұндай проблема неден туындап отыр? Мәселенің мән-жайын Өмір Серікбекұлы біліп келді. Олжас Қайнолла бокс шеберлерін дайындайтын бапкер. Айтуынша жыл басталғалы маңдай термен тапқан айлықтарын ала алмай жүр. Балаларды тегін дайындап, ғимараттың ақысын өз қалталарынан төлеп әлеге екен. Ақшамыз таусылуға жақын қалды деген маман, мәселе даму бала деген портал шыққалы басталды дейді. Бұрынғы сайтпен жұмыс істеуге ата-аналар да өздері де үйреніп қалған. Енді мына жаңашылдықты ата-аналарға түсіндіріп жек көрінішті болдық дейді Олжас Қайнолла. Халықты шын айтқанда шаршатып жіберді. Мына платформа, ана платформа, бүйтті, сүйтті, анау заңды екен, анау заңсыз екен деп, шын айтқанда халық уже сенер-сенерін білмейді. Біз бапкер ретінде халыққа түсіндіреміз, ата-аналарға түсіндіреміз, мына жаққа ауысыңыздар, мына жаққа ауысыңыздар деп, уже біз бапкерлер жаманатты болып қалдық уже. Бапкердің айтуынша бүкіл проблема арт спорт сайтынан даму бала порталына ауысудан басталыпты. Ата-аналар әрең дегенде алғашқы шығарылған сайтқа үйренгенде мынадай портал ашып, көпшілікті әбігерге салып қойды деп ашынады жаттықтырушы. Соның кесірінен де ақшаларын ала алмай жатқан көрінеді. Ал сананы тұрмыс билеген заманда осылай жалғаса берсе, үйірмелерді тоқтатуға тура келеді дейді бапкер. Тегін секцияға бір емес екі баласын жіберіп жүрген Рашида Қожахметова осы бағдарламаның арқасында қыздарының сурет салуға ынтасы ашылып, шахматты жақсы меңгергенін айтады. Енді бұл үйірмелер тоқтаса, ақша төлеп қатыстыру қиынға соғады екен. Программа сама по себе очень классная.
Тегін үйірмелер ашылғалы балаларымның психологиясы жақсы жаққа өзгерді. Бізбен көбірек сөйлесетін болды. Тегін болғаннан кейін өздерінің қалаған секцияларына баралады. Ал егер ақылы болса, көп балалар ата-анасына қатысқысы келетін үйірмені айтуға ыңғайсызданады. Әкесінің ақшасын құртпауға тырысады. Сөйтіп телефонға телміретте қалады. Ал оның кесірін 5-10 жылдан кейін көретін боламыз. Сондықтан мұндай жоба тоқтамауы керек. Балаларға үйірмені тегін өткізіп жүрген мамандардың сөзінше қалалық әкімдік осы жылдың тек қаңтар айы үшін 1 миллиард теңгеге жуық қаражат қарыз екен. Әкімдік өкілі бұл ақпаратты растап отыр. Ол ваучерлерге ақшаның аударылмай жатқанын бір сайттан екіншісіне ауысудан деп түсіндірді. Маманның сөзінше Қазақстанда табелдерді қабылдап оқушылардың ақпаратын бір жүйеге біріктіретін сайт әзірге біреу ғана. Ол Артспорт платформасы. Енді жергілікті билік аталған сайтпен келесім шарт жасасып жатырмыз дейді. Өнім берушілерге ақша қаражат төлеу үшін 3 айға ТОСАВДКмен келісім жасалып жатыр қазір. Өтеусіз негізде осы конкурс жариялап жеңімпаз айқындалғанша дейін жұмыс жасауға келістік. Яғни осы жылдың қаңтар, ақпан, наурыз айларында тегін үйірме ұсынып отырған адамдарға осы Артспорт порталы арқылы қызмет көрсетіледі. Ақшалары да аударылады. Ал Астана әкімдігі осы уақыт ішінде талапқа сай келетін басқа компания тауып келісу керек. Айта кетейін, осы күні елордада 50 мыңға жуық бала тегін үйірмелерге қатысып жүр. Ал оларға 2 мыңға жуық маман түрлі секциядан сабақ береді. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана. Шетел жаңалықтарынан. Грекиядағы ірі темір жол апатынан қаза тапқандар 57 адамға жетті. Құрбан болғандар саны әлі де өсуі мүмкін. Бұл туралы Евроньюс ақпарат агенттігі хабарлады. Ал Прототема басылымы 48 адамның жараланғанын мәлімдеді. Зардап шеккендердің жасы 21 мен 26 аралығында. Олар Лариса мен Салоник ауруханаларына жеткізілген. Қазір көмек қолын созу үшін тұрғындар медициналық мекемелерге барып қан тапсырып жатыр. Қайғылы жағдайдан соң елде қарсылық шаралары да көбейген. Темір жол қызметкерлері қауіпсіздікті қамтамасыз етуде олқылықтардың бұрыннан барын айтып ереуілге шықты. Еске сала кетейік, 2 күн бұрын Лариса қаласына жақын маңдағы темір жолда тауар тиеген пойызбен 300-ден аса жолаушысы бар Афина Салоники бағытындағы пойыз соқтығысқан еді. Артымызда тұрған вагонды кранмен көтеруге тура келеді, өйткені біз оның астында не бар екенін анықтауымыз керек. Ең алдымен мейрамхана орналасқан вагон өртенген болуы мүмкін. Онда температура 1300 градусқа дейін көтерілген. Ал Гонконгта құрылысы бітпеген 42 қабатты зәулім ғимарат өртенді. Өрт жергілікті уақыт бойынша шамамен 23:11-де басталып, бір сағаттан кейін ғимаратты толықтай шарпады. Көп ұзамай қызыл жалын көрші сауда кешеніне тараған. Абырой болғанда өрт сөндірушілер лаулаған отты өшірді. Құрбандар мен зардап шеккендер жайлы ресми мәлімдеме жоқ, алайда жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары 2 адам жараланған деген ақпар таратты. Алдағы сайлау елді бөлетін емес, біріктіретін саяси науқан. Парламент және мәслихат депутаттарының сайлауына қатысты көпшіліктің пікірі осындай. Ел билігіне кәсіби, тәжірибелі халықтың сөзін сөйлей алатын азаматтар келеді деген үмітте. Халықтың бірлігін, тұтастығын қалыптастыруда депутаттардың аянбай еңбек ететініне сенім білдіреді жұртшылық. Сайлау кезінде де әрбір азамат өзінің сайлау құқығын пайдалануы керек. Яғни бұл жерде бәрінің барып дауыс беруі маңызды. Ол әрине әкімге дауыс береді, өзінің таңдауында. Мәжілістегі, мәслихаттардағы депутаттардың құрамы жаңғырады. Демек, жаңғырғанда ол жаңа адамдар келеді, жаңа ой келеді, жаңа көзқарас келеді. Парламент және мәслихат депутаттарының сайлауына өзін өзі ұсынған кандидаттар мен партиялар саны биыл әдеттегіден көп. Бұл елдің демократиялы бағытқа бет бұрғандығын көрсетеді дейді қоғам зиялылары. Бұл сайлау бұрынғы сайлауларымыздан өзгеше. Өзгеше болатын себебі мұнда демократиялық сипат басым. Сайлау бюллетенінің бағанында қарсымын деген, бәріне де қарсымын деген жазу бар. Бұл деген сөз демократиялық үрдістің бір белгісі, бірақ бәріне қарсы екенмін деп түгел сызып тастауға тағы да болмайды. Ойланып барып сызу керек сызатын жағдайыңыз болса.
Бүгін Алматыдағы Шаңырақ әлеуметтік қызмет көрсету орталығындағы ата-әжелердің құрметіне мерекелік концерт ұйымдастырылды. Қайырымдылық шараны белсенділер 8-ші Наурыз мерекесіне орай жасапты. Қарттар үйінде қызмет алып жатқан тұрғындар да аталған игі іске белсене атсалысып, өз өнерлерін көрсетті. Мақсатымыз қарттардың кішкене болса да көңілін көтеру, мерекесімен құттықтау және де сол кісілердің арнайы дәм ұсыну және сый-сияпат беру деген сияқты осындай біздің орталықтың ұйымдастыруымен осындай іс-шара жасап жатқан жайымыз бар. Шаңырақ әлеуметтік қызмет көрсету орталығында барлығы 300-ге жуық қызмет алушы бар. Оның 94-і төсек тартып жатқандар. Сондықтан бүгінгі кештен қапы қалған қарттарға ұйымдастырушылар арнайы барып сыйлықтарын табыс етті. Бүгінгі күн бір ерекше күн болып тұр. Сондай бір балалар келіп, барлығы біздің көңіл күйімізді аспанға көтеріп, сондай бір сый-құрметке бөлеп, керемет әсер алдық. Мыңда бір рахмет. Марапаттап неткен үшін мыңда бір рахмет. Осы организаторлардың барлығына денсаулық тілеймін. Өте берсе осындай мероприятияны қашан болса да адам жалықпайды ғой. Әзірге осы, қорытынды жаңалықтар сағат 19:00-де арнамыздан алыстамаңыздар.